Дүние көріп жүрмін дауылыңды, көтердім бала күннен ауырыңды. Қол жеткен игілікке ризамын, сен кейде қимасаң да тәуіріңді. Дүние арманым зор қиялдасам, мұңым көп, қанша айтқанмен тия алмасам. Біткені саздау болып туған елден, соңыра жарар еді ұялмасам. Біз әйгілі мүсінші Төлеш Досмұхамедовтың шеберханасында тұрмыз. Ол кісі әкемнің жақын достарының бірі еді. Әкемнің ескерткішін көз тірі болғанда Төлеш ағаға тапсырамыз деп едік, үлгермедік. Құдай қолдап Төлеш ағаның ұлы Дәуренді кездестірдік. Бала күнінде көрген кішкентай Дәуреннің еңбектері бүгінде мемлекеттік сыйлыққа ұсынған екен. Бір қуантары, шеберханаға келіп Дәуренмен сөйлесіп көргенде ол бірден: "Әрине жасаймын, Кәкімбек ағаның бет әлпеті, әрбір қимылы көз алдымда" деп бірден жұмысқа кірісті. Біздің шаққа қалай келдің, жолымдай көлденеңде бір жанай бердің. Адамның көздерінде екі көзің, япырмай дәтім шыдап қалай көрді. Қазақтың желқанатты жезгейігі Кәкімбек Салықов ақындығы мен әкімдігін ұштастыра білген бір тума дарын иесі. Шыр етіп дүниеге келгеннен қиындықты көп көрген Кәкең тағдырын өз қолымен жасағандардың бірі. Көкшетауда Өкілбұрайдың ауылында менің екі анам жатыр. Есіл бойында Жалғыздаудың түбі Еңбек деген жерде екі әкем жатыр. Әкем Рақымбек Ерторы баласы, осы арғы тегі Ақан серімен аталас. Мені тәрбиелеген Салықов Айтахмет, шешемнің туған ағасы. Соғыстың қолында өсіп ержеттім. Осының өзінде көп сыр бар. Қайғылындай тебіскен бауырларыңмен бірге өсумен жалғыз бала болып өсудің арасында көп айырмашылық бар. Әкелі бала еркіндеу келеді. Оттан судан тайынбай кешіп өтеді. Әкесі бала жан жағына қарайлайды, көп ойланады. Сол менің өзіме бір жағынан қиындық, бір жағынан азаматтық азық болып келді. Айналаңа үнемі қарыздар болып тұрасың. Қиналған жанға тезірек көмектесуді ойлайсың. Әкесі баланың сондай бір ғажайып сыры бар. Әкесі ерте қайтыс болғанда, 40-нан шыққанда қайтыс болғанда, шешесінің ағасы қолын алған. Нағашысының қолында өскен. Сонда екі анам дейтіні, біреуің тудыңдар, біреуің тәрбиеледіңдер деп, екі анам деп сол өлең жазған. Кеңестік өкіметтің қазақ еліне жүргізген зобалаң саясаты сайран салған 32-ші жылы дүниеге келіп, кейін ұлт мақтанышына айналған Сәкен Жүнісов, Шерхан Мұртаза, Әзірбайжан Мәмбетов, Қамал Смайыловтай тұлғалардың қатарында Кәкімбек Салықов та бар. Жастайынан елгезек баланың қабілетін байқаған нағашысы, оның көзі ашық, көкірегі ояу азамат болып қалыптасуына ерекше көңіл бөледі. Жұмыстан келеді, сосын жатады, ана газет әкел дейді, ал келем. Социалист Қазақстанды басынан аяғына шейін оқысын. Кім өлді, кім тірілді, анау некролог анасына бәрін хабарландырмайды. Бір сөз қалдырмайды газеттен. Соны оқытады, жатып оқимын, жарайды айналайын деп. Ауыл ақсақалдарына Сәбит Мұқановтың жұмбақ жалауын күніне бірнеше қайтара оқып, жаттап алған бала Кәкімбек араға 40 жыл салып, классик жазушымен жүздесем деп ойламаған дейді. Романын жатқа айтып тұрған жігітке қайран қалған Сәбең, артынша Кәкімбектің өлеңдерін тыңдап, өкшесін басып келе жатқан інісіне батасын берген. Осылайша, тіл маманы болуды армандап жүрген Кәкімбек, ойда жоқта мүлдем басқа салаға ден қойды. Әкемнің ағасы Молдахмет Тұрбаев деген халық ақыны үлкен сыйладан әулетіміздің. Қайда барасың халқам оқуға? Ақындар дайындайтын бір факультет бар екен, соған барам деймін. Журналистиканы мынау деген айтпай солай. Өй, кетер.
Сәтбаев ана Баянауылдан келді жазғанда жарқыратып, жер жүзіне таныстырды ғой. Елді айтып жатыр. Сен соның оқуына бар, жол ақыңды өзім төлеймін деді. Өзіңде өтті сал сері, студенттік дәуірім, өзіңде таптым жан себі, жүректің іңкәр дәруін. Жарқ етсе өмір төрінде, Мәскеуді сүйгіш жырларым, солма деп қалам көрінген, жұлдызды менің жылдарым. Мектепті орыс және қазақ тілдерінде бірдей оқып, үздік бітірген Кәкімбек Салықов, Мәскеудің түсті металлургия және алтын институтында да қатарынан оқ бойы озық тұратын. Оны кітапханадан оңайлықпен шығара алмайтын едік. Кітаптан басын көтерсе, спортпен, самбомен айналысып, жарыстарға қатысып, жүлделі оралатын деп есіне алады достары. Сонда бір менің досым Роза Ханова деген Қарағандының қызы Мәскеуде сол туған күніне шақырып, 53 жыл октябрь айында сонда Кәкімбекпен таныстық. Мәскеуге оқуға барғанда домбыраны сағынып жүрдім ғой, енді ел сағынып жүрдім, домбыраны, әнді. Сосын Кәкімбекпен танысқаннан кейін Кәкімбек домбыра тартады. Домбыра тартқанда домбыраны Мәскеуге алып барған. Кездескенде жадырайды жанымыз, қоштасарда ұлғаяды жалынымыз. Кездесумен қоштасудың арасын жалғастырып жатады екен сағынып. Ол домбыра өзі мектепті медальмен бітіргеннен кейін шешесі мұна медалімнің байғазысы деп домбыра алып беріпті. Бұл шешемнің байғазысы, мен елді қалтырмаймын, алып кетем деп Мәскеуге алып барып, сонда бәріміз студенттер кездесіп жиналғанда, ұлдар, қыздар, сол Кәкімбек домбыра тартып, бәрі соған Кәкімбек домбырасын алып, тартып, өзі өлең айтады. Студент тойы себепкер, туған күні жерлестің, мінез көркі кенелткен бейтаныс қызға кездестім. Жақындық ізет көремін, қадалған маған көзінен, амалсыз қалай беремін, ұялып өзімнен. Ол кезде жүйрік тіл қайда, қаларлық пікір алысып, отырды қалшақ әр жайда. Институтты үздік тәмамдаған Кәкімбек Германияға жолдама алып тұрған жерінен өзі бас тартып, еліне оралды. Сондағысы академик Қаныш Сәтбаевтың ісін жалғастырып, халқының әл-ауқатын арттыру еді. Жезқазғанда үлкен жұмыстар атқарды. Одақ көлеміндегі бірінші мыс қорыту зауытын салдырды. По последнему слову техники. Сосын бүкіл Жезқазған шахталарында жаңа машиналар жүйесін руданы қопарып нететін, соны басқарды. Сосын сол үкімет, Қазақстан үкіметі бұл кісіні жастай тіпті 40-қа жетпеген кезінде социалистік еңбек ерлігін ұсынды. Жезқазғанда өткізген 20 жыл ішінде Қатардағы инженерден облыстық партия комитетінің басшысына дейін көтерілген Кәкімбек Салықов 70-ші жылдары орталық комитеттің аппаратында жұмыс істейді. Бір орталыққа бағынған кеңестік саясат тұсында Мәскеуде жүрген ол өзгеге білдірмей, ел тағдырына қатысты түйткілді мәселелерді шешуге атсалысатын деп есіне алады замандастары. Барлық мақсат мына Семейдегі ядерный жарылыс тоқтату. Сол кезде де Кәкең бізге астыртын көмектесіп отыр. Қызмет жағдайы көтермейді. Оны тоқтатып айта алмайды, бірақ халықтың ауруы екенін біледі ғой менің әңгімемде. Қазақтың ғұлама ғалымы Қаныш Сәтбаевқа арналған тұңғыш кітаптың Қазақстанда жариялануына тыйым салынғанын білген Кәкең, бұл мәселенің оң шешілуіне ықпалдасып, азаматтық парызын адал атқарды. Жаяу жүгіріп, келісіп Кәкең, Старый площадь дейді кеңсесін еске алаң. Соның алдында айтқан
қақпаның алдында тосып тұр мені кәкең. Мені көрдіңіз ба? Үлкен шендегі адам, жолдасым келді бесік алдына шығып тұр. Мұның өзі үлкен тәрбие емес пе? Сонысын қолтықтап алды, ешқандай пропуск анамыны жоқ, мұна кісі маған келе жатыр деді. Кабинетін екінші етірді алып барды. Сосын не болды? Не шеруі деп еді? Мен әлгі Селезневтің қатын алдына қойдым. Қазір деді, үкіметтің книжкасын ашты да антроп тауып алып, телефон соқты. Бұл Қаныштай Нартұлғаның ерен еңбегін көпшілікке паш ету жолында Кәкеңнің жасаған жалғыз ерлік емес еді. Академиктің зерттеулерін оқып шыққан ол, Сәтпаевтың Алаша хан, Жошы хан кесенелеріне жүргізілген археологиялық қазба жұмыстарына қатысқанын, сондай-ақ атом физикасының негізін қалаған жан-жақты тұлға болғанын анықтайды. Осыдан барып, халықаралық Сәтпаев қорын құру ойы жүзеге асады. Өзбекстанның бір облысы болған Қарақалпақстан бүгінде бүтіндей бір республика. Өткен ғасырдың 80-ші жылдарының басында бұл елдің жағдайы мүшкіл еді. Елдің күнкөріс көзі Арал теңізінің суы тартылып, өлкені құрғақшылық жайлаған. 1984 жылы орталық Кәкеңді облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы қызметіне тағайындап, сонда жібереді. Мәскеуде көп жыл жұмыс істеп, елін аңсаған Салықов үшін бұл шешім ойламаған жайт болды. Әйтсе де, құм мен тұз аралас желі тынымсыз соғатын, климаты қатаң жерге тұрақтаған Кәкең әдеттегідей іске кірісті. Азық-түліктегі киім-кешекте жетіспейтін еді. Бірінші рет Кәкімбек аға өзінен бастағаны, ол таңертең тұрып, мысалы сүтке шейін жетіспейтін еді. Себебі сөйтіп қолына ыдысты бетонды алып, кезекте адамдармен қатар тұратын еді. Енді түнде келіп, документтер қарайтынмын, қағаздарды. Сол қараған кезде сағат 11-ден өте дежурныйдың звоногы келді. 20:01 деген машина өтті, заводқа кірді деп. Әлбетте, енді ол 20:01 бірінші хатшының машинасы. Міне сол кісінің соны тексеру келуі, бізге бір күш беруі, қуат беруі. Соның арқасында үй-жай құрылыс комбинаты 72 000 квадрат метр жилье беретін комбинат, сол өзінің проектный мощностына жетіп, сол кездегі жилье программасы бар еді, керемет, ол үлкен программа. Міне сол программаны орындатты. Күні бүгінге дейін Қарақалпақстан халқы Кәкімбек Салықовты ел мүддесіне жараған, нақты істердің басын қайырған парасатты басшы деп біледі. Кейлі ауданының Көйіпші совхозының бөлім бастығы барады, Мәтәлі Емжарып дейді. Кәкімбек ағаны Мәтәлідегі тілі айналып Метелі деп айтады. Әй, Метелі, мен күрішті үйрендім, күріш егуді. Енді мақтан үйретші, деп айтатын еді. Көрдіңіз бе? Сондай бір орысшайтын реальный адам еді деп мақтап еске алып отырады. Ел жағдайын халық арасында жүріп, байқатпай зерттеп білген жаңа басшы, Мәскеудегі орталық комитеттің министрлер кеңесінде осы өңірге қатысты 2 қарардың шығуын жүзеге асырады. Міне біз сонда көрдік, ол қарардың шығуы ең негізгі мәселе. Қарар шығуы мүмкін, қарардың орындалуына кепіл болатын қаржы бөлінді, үлкен көлемде. Сол қаржылар Қарақалпақстанда көп пайда келтіріп, көп құрылыстар салынып, объекттер, көбінше қоғамдық объекттер салынды. Денсаулыққа байланысты объекттер, мектептерге, балдарға, әсіресе жас аналарға, балалардың туылуына көп медицина жағынан көп қызмет жасалды, көп көмек жасалды. Москвадағы сол бүкіл одақтық деңгейдегі министрліктер, ведомствоның басшылары біздің өңірге бөлініп атқан назары көбейді. Нәтижесінде 1986 жылдың наурыз қыркүйек айларында Қарақалпақстан халқының ахуалын жақсартуды көздейтін маңызды 2 құжат жарыққа шығады.
Жас кадрларды әрине жауапкершілігін, оның сауатын, біліктілігін сезген кадрларды қорықпай, өте жауапкершілік лауазымдарға ұсынды. Ол кезде мен құрылысшымын. Кәкімбек ағамыз келгеннен кейін өтініш қылды. Нөкіс қаласына Нукусский домостроительный комбинаттың директоры қылып баруымызды. Өмір бар жерде қазақ қатар жүреді екен ғой. Мәскеуде бірге оқыған Байзақ деген досымыз болды. Жезқазғанға қызмет істеп жүрген жылдары оның Күләш деген жұбайы қайтыс болды. Бірге бітіргендердің арасында кездескен алғашқы қайғымыз еді. Біраз уақыт өтіп, қырқын бергеннен кейін жолдастарымыз шақырып, көңіл айта бастадық. Серік Айтмағамбет деген досым сол үйде отырғанда Байзақ Күләй жақсы көретін бір әнің бар еді ғой, соны айтшы деді. Бір-екі ән орындап көрдім, басы шайқады. Бәріміз үнсіз, бір тіпті қиын жағдайда үзіліске шықтық. Мен пианиноны айналдырып соның қасында отыра бердім, бірақ көңіліме бір өлең келіп мазалай берді. Әннің бір тың сарыны ұйқасқа бірге оралғандай болды. Сыңарынан айырылып қалған күні бұл өмірдің қызығы жартылайды деген аққу әніндегі сөздер сол жерде келіп еді. Бір кез ыңылдап әндеткім келді. Жаңа өз тың сарын пайда болды. Шайға отырған кезде пианинода отырып айтып көргем. Бір кезде Байзақ япырмай манадан күтіп отырған әнім осы еді ғой деді. Жалжыйда айдында жылжымайды мұңаяды ол неге тұнжырайды сыңсып салған әніне тебіреніп қамыспасы Алланың бергені шығар айтады ғой, Алла маңдайынан сипады деп, басынан сипады, маңдайынан сүйді деп сол. Өзім де ойлаймын, маңдайынан басынан сипап, маңдайынан сүйген шығар Алла. Ана сүтімен келген дарын. Кәкеңнің ақындық дарыны сол тумысынан, өзінің елінің дәстүрінен, жүрген ортасынан. Бұл алдыменен сол Кәкең мынау ақындық дәстүрді сол халық ақындарының үлгісімен мектебінен өткен секілді. Бұл кісі жүрі өскен адам, ақындық қабілеті, ақындық жалпы бағдары, тақырыбы сол ретінде бұл Кәкең қазақ ақындарының осы Мағжаннан бастап, Сәкеннен бастап соларға еліктеп, солардың творчествосының арқасында жаңадан белеске көтерілген адам. Нұрғисаның Саржайлауы, Әсеттің армандастары, Ескендірдің әдемі ауымен қатар, Кәкімбектің Жезгиік, Аңсау, Бір ауыз сөз, Ұларым сынды әндері ұлттық музыка мәдениетіне жаңа бір серпін берді. Ел аузында жүрген бұл туындылардың кейбіреуі осы күнге дейін халық әні деп аталады. Мен қазақ радиосын музыка редакциясын басқарған адаммын. Сонда жаңағы бір ауыз сөзді халық сұрайды. Шәміл Әбілтаев десем, ана өзім басқарып отырмын ғой. Өзімді өзім сыздым. О кезде Кәкең Қарақалпақстанның бірінші хатшысы, Өзбекстан ЦК-сының член бюросы, Мәскеудің ЦК КПСС-тің пленум мүшесі. Сондай үлкен биік лауазымда отырды. Енді Кәкімбекті де көрсетуге болмайды. Сондықтан ана ән халықтық ән болып кетті. Поэзия ордасына ән қақпасы арқылы кірген сал жігіт атанған Кәкеңнің өлеңдері оның өмірге деген құштарлығы мен сарқылмайтын сағынышынан туындаған. Шөліркеген далаға жаңбырлы бұлбұл
піскен кезде мол егін диқан болып орар мен қайтқан құстар барады еділдеді оралымен елге жетіп қалар мен ерегетіп солармен осылай. Анау екінші куплеті қызық, онда сәмелеттер көктегі ұшса бұлтты бауырлап, ішінде мен жоқ болып бара жатыр аулап. Өмірінің көбін өзге елде өткізген Кәкең, өз жеріне оралып, халқына еңбек сіңіруді аңсаған сайын жұртынан алыстап, күш қайраты тасып тұрған шағында туған жеріне қайта алмады. Тілшімен болған бір сұхбатында Қазақстанға оралуына, өлеңдерінің жариялануына бір кезде кедергі болған жағдайларды ашып айтқысы келмеген ол, уақыт өте, қырандарын қинаған даласын да сыйламас, ұландарын қинаған данасын да сыйламас деп жырлайды. Әнсіз бір күн болған жоқ. Үйде жұмыстан келет, мен тамақ істеп кухняда жүргенде, ол уже домбырасын алып, демалу керек қой, демалыс сол болатында. Домбырасын алып, домбы тартып, өлең айтып, ішіндегі шерін тарқатып, сөйтіп демалатында мінеке. Аңсаудан туған жүрек тебіренісі, Кәкеңнің шабытына шабыт қосып, тың ой, жаңа серпін берді. Ақын мұңынан, жабырқаған жанынан төгілген жыр шумақтары тағдыр сынына кең көзбен қарап, сұлулыққа бас иіп, көз тұнар табиғат көркіне мейірім қандыруға шақырады. Қысы салқын қоштасу азабындай, жазы дархан кездесу базарындай, күзі мырза қонақжай қазағымдай, ал көктемі махаббат назарындай, атқан таңы бақыттың белесіндей, түні сұлу ғашықтар кеңесіндей, жұлдыздар ғарышкер кемесіндей, туған айы ғашық қыз елесіндей. Жас қалалар дәуірдің талабындай, асфальт жолдар домбыра шанағындай, айна көлдер ақ марал жанарындай, қатпар таулар қарт баба қабағындай, бұлтсыз аспан ақ бөпе тамағындай, шым қайегін молшылық алаңындай. Батырлары тайқымас бара көрмей, тұлпарлары құтаймас дара келмей, сұңқарлары қияда қалықпайды, маңдайында сұлудың қара меңдей. Жыртқышы да мызғымас маза бермей, қапы кетсе ерге қала дермей. Бөлтірігі бөрідей сойыл тисе, ауыз салар арманда қара бөлмей. Алматының самал астаналық, сай салаға гүлдәрі шашқан анық. Дала жатыр көкшеге өкшетіреп, Алатауды басына жастап алып. Қаныштай асылдың ізімен жүріп, еңбектерін зерттеген ақынның төрінде Сәтбаевтың қызы Шәмшия табыстаған қара домбыра тұр. Кітап сөрелерінде 10 томдық шығармалар жинағы мен мұндалайды. Соның ішінде 15 жыл бойы жазған Тәттімбет поэмасы дүлдүл күйшіні кемел азамат ретінде танытып, Тәттімбет тағдырын жаңа қырынан ашты. Қаламына тыным бермеген Кәкімбектей ақынның өлең шумақтары Нұрғиса Тілендиев, Еркеғали Рахмадиев, Кенжебек Күмісбеков, Ескендір Хасанғалиев сынды белгілі композиторлардың шабытын оятып, 500-ден астам әнге арқау болды. Осыған қарабақ, оның халқына шапағатын шашып, нұрын төккен нағыз хәкім болғанын аңғарамыз. Шетелдік досым қазақша сөз сұрады, қимастықтың, сыйластықтың ұраны, қасиет сөз әр нәзік, әр шқор, құштар жүрек болар сәтті тұрағы. Айналайын деген сөз бар дедім мен, айналады шын жүрекпен берілген. Шыр айналсақ шын айналып кетеміз, көз жұмғанша айнымастай сезіммен. Топтасып кеңсесінде тік тұрады.
асылда ақымаққа жықтырады, пәлекет шен жерге жеткеннен соң өзіне бағынғанды бұқтырады. Есімде тер аяймай көрмелеген, бірге бол, ірге бұзып көрме деген, есімде ұлға түсөз ең асылы 300-ге бір қазақты бөлме деген. Бұл үлкен ақын жанды адам, үлкен жүректің сезімнің адам. Жаман адам жоқ, оның жақсылығын іздеу керек, қасты дос қылу керек, оған көмектесу керек деп ылғи осы неменен ылғи өмірде сонымен өтті. Кәкімбекті өлдіде көп болмайды, бұның өмірі енді басталды, оның жырларында ғой. Бұл кісі бақытты адам болды. Ақан сері атамыз әулетті жерден шыққан әйгілі адам. Ол кісі алған бәйгесін, алған сауғасын бас пайдасына жаратпай елге байлап кетеді екен. Осының барлығы бір ой салады. Жезгиік біздің жаққа қалай келдің, жолымдай көлденеңде бір жанай бердің. Адамның көздерінде екі көзің, япырмай дәтім шыдап қалай көрдің.